Денрон. Одан тағы да отырып бір Ой, чё неге там, е? Заказ беру керек еді. Так, е, қалай жағдай? Е, Айшуақ, давай кірсе, Ей, кірсе, давай, жақсы, давай, ей, чё там? кірсей, чё там, қалай жағдай? Чё там, Базар мен, в жоқ, общем, мен келеді деп қызыл кілем төсеп қойдым ба? Е, еще подарок беріп қоясың ғой еще. Жаңа жыл басылмай Е, жатыр. ба. 64 штук 64 подарка дейсің ғой. Ішінде шоколад, Чё там? кәмпит, Е, анау, мынау, сатып. Компьютерің кім? Е, компьютерден кеше ема күйіп кетті ғой, бір ойын жазып едім, бір Майнкрафт па, бірдеңке ойын жазып едім, күйіп кетті ғой. Новый игра Компьютерің ойнадым, слабый екен, бір Майнкрафтты көтере алмайтын болса. Е, сол, мен 1 гигабайт озу ғой, в общем. 1 гигабайт озу? 100. Майнкрафт бір 100 жегенде, білесің ба, 8 гигабайт озу жейді. Да, ну, Иә. Бә, сен үшін түтін шығып жатыр, үй өртеніп жатыр ғой, ема. Пожарный шақырып, анау мынау паника болды ғой, в общем. Че там, не істеп жүрсің ауылда? Қонаққа ма, как всегда? Сол шаршап кеттім мен, бір сен қасына келіп демалайыншы деп келгенмін ғой. Е, мен ауылым сендерге көрдіңдер ма, ана зона отдыха ғой ғой, короче. Е, мен де как раз бізді бір демалуға бара жатқам, сол дос таба алмай жатқам, ешкім ответ Қойш. бермей жатыр, ана Руся, Джонни сол бар, е. Менімен барасың ба? Бір остров бар, короче, суға түсіп, кайф ұстап қайтамыз. Еще вулкан бар сол жақта. Қой, е, қандай остров ол? Ана біранен киіп ал, мынау біранен киіп ал, бірдеңке болып жүрсе. Мен де өзім мына біране алып алайын, мә, саған қазір заттар беремін. Как раз келіп қалдым ғой десеңші, как раз келіп. Иә. В общем, Сол бір остров. короче, Ютубтан шаршап кеттім мен, бір жағынан, қысқасы айтқанда ше. Күнде видео түсіріп, осы подписчиктер үшін күнде видео түсіріп жатырық. Енді лайк басып жатыр, сол үшін давайте, достар, лайктарын басып отырыңдар. Давайте лайк басыңдар, лайк басыңдар. Айшуаға 100 000 подписчикқа жеткізіп тастайық жаңа жылға дейін. Жаңа Иә, жылға. 100 мыңға жетіп жатық жаңа жылға шейін. Кеттік. Давайте, давайте. Маған 10 мыңға жетіп, енді 10 мыңға аз ақ қалды, достар, чуть чуть қалды, давайте, чуть Е, чуть. бірден шығып кете салдық қой біз деген. Айтпашы, қандай жер, маған айтсай сен. Мен де барам, барам деп шыға салдым. Е, в общем, бар ғой, о деген бар, қайықпен бару керек, айтпашы, қайыққа сонда ағаш қазайықшы. Огородын ақырындап Қопал. Бесбай ба, ағашын қазып бүйтіп. В общем, айтқанда, сол островта ешкім білмейді, прикинь, мен ғана білемін. В общем, Гугл картадан тауып алғансың ғой, необитаемый остров дейді ғой, короче, ешкім жоқ, адам жоқ, в общем, остров. Еще су деген тап таза ғой, ема. Мә. Дубай сияқты ғой су. Мә, маған да скрафт ете салшы. Давай, давай, запасқа тағы да бір қайық жасай салайын, төртеу, еще сынып қалып жүрсе, мә. Ана кімдер бармай ма екен? Руся, Джонни, Адиколар жылап жүрмесін. Соны айтамын, ема, бізге ана Е, кайф ұстап қайта айтпай ақ қой, айтпай ақ қой. Сол жаққа барып суреттер түсіріп, видеомен звондап дейді. Е, давай. Іштеріңді Давай, ашырайын. звондап. Кеттік. Давай, давай, көптен аш дейсің ғой. Ана пляжда жатып алып деген, ә, қыздардың Руся, ой, Адико, Джонни. Көттерге ше. Кеттік. Қараңдар, су, пу, кокос макос, а так көптен ашырсың. Сен сен ауылыңда болото қаяқта? Баратын жол. Су болу керек мына жақта, өзен ба, сумен мына су болу керек. Суға отырып, в общем, қайық, ой, суға деп, қайыққа отырып, в общем, кету керек қой. В общем, бір екі сағаттай жүреміз қайықпен. Че там, андай не Опа. жоқ па сенде, құсып, анау мынау болмай ма қайықта? Ой, Құсып, жоқ. тышып дегендей. Жоқ, ей, ондай жоқ. Е, мынау ма? Е, все, все нормально. Алдымызда бір бәле көрсетіп тұр ғой. Мына е, әне, әне, әне. Тұр ғой міне, тупой десе, тупой. Иә, осы жақ, осы жақ, по мында бір тесік болу керек. Е, в общем, Тесік? отырамыз, бір тесік болу керек. Міне, мына жақта шахта ма, короче, в общем, жүрсеші. Сосын қазір пауза қойып қоямыз. Қарсы, қарсы. Кеттік ал. Не қылдың? Бір сағат мен жүрдім. Өзің жүрген Бір лодканы сағат мен сындырып, жүрдім. менікіне отырып алып. Тесіліп В общем, кетпесін бір астына. сағат сен жүресің, бір сағат мен жүремін. Тесіп кетпейтін шығар екеуміз ема, салмағым енді білмеймін мен, менікі енді салмағы Тоқтан ауыр, сенікі жеңіл шығар. Көрініп тұр ғой бір Е, бәле. е, Айшуақ, тоқта, чаңты көбейтемін, чаңты көбейтемін, жүре бер, алда жүре бер. Көз очкиіңді киші, ана линзаңды ма, киші көзіңе. Еба. Линзаны кидім, кидім, кидім. Осы ма? Мынау, Айшуақ, Е. келдік, қара, жүрсе алдыға. Осы ма? Ема, қыздар жоқ, достар, қараңыздар. Иә, осы. Апа. Он ема, қарасай. Еба. Кокос өседі мында, енді кешке дейін кокос жейміз, қарасай. Зат анау төбеде тұрған бұлттың арасында. Сол вулкан ғой, вулкан. В общем, лава ағады, анау мынау, жылынамыз, если че, сол жақта деп па. Жоқ, лава Вообще, мына ақса. Кокостар өседі ғой Ертең мында. біз демалып жатсақ, үстімізге лава ағып жатса, не істейміз ал? Енді несие, қорықпа, ол жақ, мына жаққа түспейді лава. Мен интернеттен қарағанмын кішкене. Мында Е, ученыйлар базар бірдеңке жоқ. зерттеген, в общем. Бір үй түріне демалатын адамдардың үйі ма? Демалатын адам үйі ғой деме. Біз че біз мұнда жалғыз емес сияқтымыз, ә? Жүр, амандасып кетейік па? Ата тұр екен ішінде. Ата тұр. Да ну на. Кет, кет, кет. Так, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, ата, қалайсыз? Сіз Так, бұл так, жерде не тұрасыз дейді? ба? Не дейді? Ойбай. Еме, қарашы, жоқ, не дейді? Эх, балаларым, сендер қайдан жүрсіңдер? В общем, көп сөз, боқ сөз. Менің немеремді біреулер ұрлап кетті, құтқарыңдаршы, пж дейді. Пажа дейді ма? Да ну, че там, көмектесеміз. Ата, түрің қарашы, еме, ақ сақал дейсің ғой. Жоқ, ата, А, түсінбедік біз, қандай немере айтып, қандай ұрлап кеткен? В общем, вулканның ішінде дейді ғой. Қой, сөйтіп айтып отыр ма? Иә. Қандай немере, түсіндіріп берсеңізші сіз деген енді. Қандай немере айтып отыр? Так, не дейді? Құлағыма сыбырлап отыр, е, тоқтай тұр. Не деп отыр? В общем, бір күшті күшті киім киіп алған немере дейді, модный киім киіп алған, андай басында не басында орамал бар дейді, анау қызыл бірдеңе. Не істейміз енді? В общем, құтқарса, құтқарайық, бірақ кішкене құтқармастан бұрын жүре тұрайық та мына жақта. Не Все, сразу давай, ата, короче, давайте. Кеттік. Ема, осы тұр әдемі, е. Солға. Мына жаққа жүрсейші, қарасай. Қайқа? Артқа, артқа жүрсе, артқа. Ема, мына қарашы, гүлдер өсіп Пальма тұр екен. дейсіңдер ғой. Әп әдемі остров. Еба, жесткий жер Е, мында тауып алыпсың остров ғой. кәдімгідей. Е, базар жоқ, енді осы жаққа жиі келіп тұру керек. Мына вулканды Е, қара. кайф Е, тоқта, тоқта, ватсапқа кірші, звондашы ана русияларға, Джонни мен Адико Руся еще. Так, так, Групповой так, так. звондашы. Так, е, мында связь ұстамай тұр. Сеть ұстамай ма, не? Ема, қара, е. Не? Е, шок, гепард жүр, қара. Ма, білесің ба, қандай жыртқышан, жабайы аң ғой бұл деген, көріп тұрсың. Е, родной, как ты? Е, қашып бара жатыр ғой анау. Берген. Ема, лавина. Ема. Екеуі жүр. Қане екіншісі? Ақ, ұстау қиын ғой мыналарды, ема. Жестко шаршадың ба? Жүре берсін. Су деген еще неге, ана тұзды су Тап екен, иә. таза еще. Көп түссең, арқаны ашиын деп тұр ма, көп түссең. Ол одан емес, Енді тупой. Тезірек баланы Сен құтқарайық. просто күннің астына күйіп кеткенсің ғой. Мынаны қара, енді мынау ма вулкан дегенің? Ауды, ема, вулканға неге тезірек деп, анау балаң қазір вулканға лақтырып жүрсе, жаман болады, біз виноват боламыз. Е, қандай бала, жындысың ба? Біз виноват боламыз дегенде. Біз сөз беріп қойдық қой, құтқарамыз деп. Кім сөз берді? Е, пофиг, тез құтқарайық енді, ничего, біз төбесі мықтымыз да, төбесі. Е, ладно, ладно. Мутанттардың. Кет, ойбай, ема, шошып жібер мына жақта. Жын екен ғой, мә, мына мынау. А, айтпақшы, мына островта деген, мында несімен танымал ғой, в общем, андай гепард та көп жүреді осы островта. Қойшы. 60% жануар Сондай жартысы ма, гепард қой, в общем, иә. Ема. В общем, интернетте түні бойы отырып зерттегенмін осы жерде, қарап кішкене Гугл картадан дегендей. Мен мына жақта ыңғайсыз Так. ше, ана түстері бір көзді шағыстырады. Соны айтамын, қазір пауза қоя тұрайық енді, мына үстіңе мінгенше, қазір жарты сағат өтеді деп, пауза қоямын. Ой, көз атып жүрді ана Дәнрон. Так, бір, екі, үш. Ема, айшуақ, че там, қара, ема, ысып жатыр ғой мына жерде. Айбай, терлеп кеттім. Еба, лава тұр ғой, итеріп жіберейін ба? Е, жынды ма, ема, лава түскен жеван жоқ. Е, ән тұр астыда, шахта, шахта көріп тұрмын. Сол Қайда жақта ғой шахта? деймін, жаңағы немересі. Қандай немере? Е, қумашы, жаңағы немере ше. А. Е, байқасың, е, аяғын сындырып жүрмес, ема, қазір важный моментте дейді ғой. Тоқта, тоқта, дайынсың ба? Е, бері кел, бері кел, ана ақыры неде тұр, міне, қара. Ема, мынау ма модный бір бәле деп жатқан? Ё-моё, бері кел. Давай. Ана. Айыр, Айшуақ, айыр мынауды, айыр. Ей. Айыр, айыр, уже айыр, давай, давай, соңғысы қалды, екеу. Алмадан же, алмадан же. Лаваға өлтірсе, лаваға түсір, все. Е, сен Ё-моё. ә, немересі Бізге- тұр ғой анау, немересі деген. Мәссаған. Е, ашық қой, шықпайсың ба? Давай, давай, сындырсек, ма, шықсын нормально. Тупой. Аяқ Оқу қалып кеткен ғой. Қалам баласы, қалам баласы аналардан қорқып отыр да, шықты. Вертушка. Атаң, атаң күтіп отыр, мә, ана лодкамен бар да, құр. Лодкамен лавадан сығылмаса, в общем, біз деген қазір, в общем, кеттік, Айшуақ, егер общем, баланы құтқарып, астына түсе берейік. Кетті, е, өзі бара алатын шығарсың. Болды, бандиттерді өлтіріп тастадық біз деген, кеттік. Біз деген демалуға келгенде бір миссия істеп кеттік қой. Соны айтамын, кеттік, е, демалайық барып, давай, come on, let's go деп пауза қойдым. Қанша минут болды видео? 9 минут болды. Так, ема, Денрон, мощный қылып істеп тастадық ғой отыратын жерімізде. Так, күте тұр, басқан жоқпын. Скамейкада отырып алыпты өзі. Бір, екі, үш. Ема, достар, о. Қараңыздар, қалай кайф демалып жатырмыз. Жатамын Қанша мен, орындықтар. Жатамын мен мынадан. Так, ема, кеттік ал. Түнде жат. Отыра аласың ба? Отырып дейсің. Ойбай ау. Қысылып дейсің ғой. И, достар, қараңыздар, мында біз палатка жайып қойдық. Мына оранжевый айшуақты, қызыл менікі. В общем, мында бізде кола бар, мінекей, барын жаңа сатып алдық. Кола мала. Жер былай, әңгіме былай, ана немересін апарып бердік атасының қолына. Сол не, ата бізге кішкене көмектесті коламен, анау мынаумен. Иә. Е, суға түсемін мен, кеттім, е, терең жаққа бақа деп. Давай, давай, мен онда мен мына жат, загар аламын мен, кет бір. Иә.